Саламатсыздар ма? Мен Алматы қаласы денсаулық сақтау басқармасы жоғары медициналық колледжінің мергер ісі пәнінің оқытушысы Кисанова Назым Көкенқызы. Бүгін біздің талдайтын тақырыбымыз гератриялық пациенттерді бақылау және күту. Сабағымыздың мақсаты геронтология және гератрияның ғылымы туралы білу, білім алушылардың қарт адамдардың ағзасында болатын анатомиялық және физиологиялық ерекшеліктермен таныстыру, егде жастағы және қарт науқастарды күтудің жалпы принциптері. Сабағымыздың жоспары гератрия, геронтология, қартаю мен қарттық ұғымдарының түсінігі, кәрі және қарт жастағы адамдардың анатомия-физиологиялық ерекшеліктері, қартаю түрлері, тыныс алу, қан айналу, ас қорыту, зәр шығару мүшелерінің тірек қимыл және терінің жасқа қарай өзгеруі, психологиялық бұзылыстар, соның ішінде Альцгеймер туралы ақпаратпен таныстыру. Сонымен гератрия дегеніміз геронтология саласы, қарт адамдардың ауруларын зерттейтін ілім. Геронтология – адамның және жануарлар организмінің қартаю заңдылықтарын зерттейтін ғылым саласы. Қартаю дегеніміз биологиялық процесс, экзогенді және эндогенді факторлардың зақымдау әсерінің жасына қарай күшеюі нәтижесіне дамиды, және ағза қызметінің бейімделуінің төмендеуіне алып келеді. Қарттық адамның жасына қарай дамуының міндетті және заңдылықты түрде байқалатын соңғы кезеңі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бойынша 45-59 жас аралығы орташа, 60-74 жас аралығы қарттық, 75-89 жас аралығы егде, 90 жастан жоғары ұзақ өмір сүрушілер қатарына жатады. Сондай-ақ біз жас ерекшеліктерін биологиялық жас, күнтізбелік жас, психологиялық жас деп қарастырамыз. Биологиялық жас деп отырғанымыз ағза мен жүйелердің функционалды жағдайын көрсетеді, бейімделуге ұзақ мерзімді қабілетін және ағзаның сенімділігін анықтайды. Күнтізбелік жас адамның туылған уақытынан бастап өмір сүрген жылдар саны. Психологиялық жас адамның өзін белгілі бір жас тобына жататын сезінуі, адамның өзінің функционалды жағдайын объективті қабілетін көрсетеді. Жалпы адам баласы басқа тіршіліктер сияқты қартаю кезеңін бастан кешеді. Көптеген адамдар қартаю кезеңі келген кезде дене мүшелері де қартаяды деп санайды. Алайда ағылшын зерттеушілері дене мүшелерінің қартаюы қартаю кезеңінен бұрын басталатындығын дәлелдеген. Байқап көрейік, барлық дене мүшелерінің ішінде үлкен ми мен өкпе қартаюы ең тез, ал бауырдың қартаюы біршама баяу болады. Адам бірден қартайып кетпейді. Есте сақтау қабілетінен тез шаршап шалдыққаннан, жүйке жүйесінен ақырындап көрініс бере бастайды. Үлкен мидың қартаю мезгілі 20 жастан басталады екен. Адам дүниеге келгенде жүйке жасушаларының саны 100 миллиард айналасында болады. 40 жастан кейін нерв клеткалары күніне 10 мыңға азайып отырады. Өкпенің қартаюы 20 жастан басталады екен. Ал терінің қартаюы 25 жастан бастап тері қартая бастайды екен. Өкпенің қартаюынан кейін тыныс алу жүйесінде болатын өзгерістер, жоғары тыныс алу жолдары шырышты қабатының атрофиясы, көмей қуысының кеңеюі, дауыс жезбезектері керілуінің төмендеуінен дауыс төмендеп, зыңылдап, салдырап шығады, яғни баяу шығады. Өкпенің тіршілік сыйымдылығы төмендейді, өкпе тамырлары өзгереді, олардың қанмен толуы төмендейді, альвеолар арасында дәнекер ұлпа өсуі өкпенің тығыздалуы пневмосклерозға алып келеді, газ алмасуының бұзылуы артериалды қанда оттегі мөлшерінің төмендеуіне гипоксемияға алып келеді, қарттың тыныс алу жиілігі минутына 22-24-ке дейін жиілейді, көкірек қуысы бұлшық еттері әлсірейді, кеуде кифозы күшейеді. Шаштың қартаю мезгілі 30 жастан басталады екен. 30 жастан кейін адамдарда шаш түзе бастайды, жаңадан өсіп шыққан шаштар бұрынғыдан қарағанда жіңішке болады екен. Сүйектердің қартаю мезгілі 35 жастан басталады екен. Көздің қартаю мезгілі 40 жастан басталады екен. 40 жасқа келісімен кейбір адамдар жақын аралықты көре алмайтын болып қалады. Жүректің қартаю мезгілі 40 жастан басталады екен. Дененің қартаюына сәйкес жүректің бүкіл денеге қан тасымалдауы төмендейді де, қан тамырлар серпімділіктен айырылып, күре тамырлар қатая бастайды. Осыған байланысты жүрек қан тамыр жүйесіне қандай өзгерістер болады? Миокардтың жиырылу қабілеті төмендейді, жүректер қуысы кеңейеді, систолалық және диастолалық көлем көбейеді,
жүрек өткізгіштігі төмендейді, систола ұзақтығы жоғарылап, бұлшықа жиырылу жиілігі төмендейді. Бұл, яғни эритроциттердің санын төмендеуімен, және олардың көлемі кішірейіп, құрамында ферменттер мен гемоглобиннің деңгейі төмендеуіне байланысты болып келеді. Лейкоциттер саны төмендейді, тромбоциттер саны төмендейді, және де эритроциттердің тыну жылдамдығы минутына 40 миллиметр сағатқа дейін жоғарылап кетеді екен. Соның нәтижесінде тамыр қабырғаларының қоректенуі нашарлайды, энергетикалық алмасу төмендейді, натрий мөлшері жоғарылайды, және бұл тамырдың тарылуы, яғни атеросклерозға алып келуі мүмкін. Бауырдың қартаюы 65 жастан кейін байқалады екен. Бауыр қартаюға қарсылық қуаты ең күшті дене мүшесі болып табылады екен. Бүйректің қартаю мезгілі 50 жас. Асқорыту жүйесіндегі өзгерістер. Тістер саны азаяды, яғни қарт адамдарда көбінесе байқаймыз, тістердің саны азайып кетеді. Сілекей бездерінің көлемі және секрециясы төмендейді, бұл ауыз қуысының құрғап кетуіне алып келеді, тамақты шайнау, қорыту бұзылады, ащы ішекте ас қорыту және сорылу процестері әлсірейді, тоқ ішекте бұлшықет атрофиясы салдарынан іш қату дамиды, бауыр салмағы төмендейді, бауырдың антитоксикалық қызметі төмендейді, өт қабы көлемі ұлғаяды, өттің ішекке уақытылы түсуі бұзылады, ұйқы безі секреторлық қызметі төмендейді. Бүйректің қартаю мезгілі 50 жастан басталады. Зар шығару жүйесіндегі өзгерістер. Бүйректің экскреторлық концентрациялық қызметі бұзылады. Бүйректе қызмет жасайтын нефрондар саны төмендейді. Жасына қарай нефросклероз дамиды. Қуық қабырғасы қалыңдап, көлемі кішірейеді. Түнгі ұйқы кезінде бас ми қыртысында қуық рецепторларына тормоздық әсері әлсірейді. Бұл өз кезегінде жүрек қан тамыр жүйесіндегі өзгерістерге байланысты күндізгі диюрездің көбеюімен қатар түнгі зәр бөлудің жиілеуіне алып келеді. Тірек қимыл жүйесіндегі өзгерістер. Бұлшықет талшықтар саны азаяды, оларда май және липофунген жиналады, ақуыз тапшылығы және ұлпаларда минералды заттардың азаюы салдарынан остеопороз дамиды, омыртқа жотасының көкірек бөлімінде кифоз және бел аймағында лордоз күшейеді, буындарда, шеміршектерде, сіңірлерде кальциноз байқалады, буын қуысы кішірейеді, буын ішілік сұйықтығы азаяды, омыртқа аралық дисктерде остехондроз байқалады. Тердегі өзгерістер, терінің қартаюы 20 жастан 25 жастан кейін басталады, 40 жастан соң күшейеді, 60-70 жаста айқын білінеді, теріде әжімдер, қыртыстар байқалады, шаш ағарады, тер асты май қабаты жұқарады, пигмент ақтар пайда болады, жұқарған тер астындағы қан тамырлары көрініп тұрады, май және тері бездерінің саны азаяды, тері құрғақ болады, терінің қорғаныс қызметі төмендейді. Қарт адамның мәселелері. Диантологиялық, яғни коммуникация, сөйлеу қызметі бұзылады, қозғалудың бұзылуы, психикалық бұзылыстар, есепті нәжісті ұстай алмау, ұйқының бұзылыстары, естен танулар болады. Осыған байланысты психологиялық бұзылыстар, соның ішінде деменция және Альцгеймер ауруына тоқталып өтсек. Деменция дегеніміз ми қызметінің бұзылуы, мінез құлқы өзгереді, сөйлеу қабілеті, ұйқысы бұзылады, лақтырып тастаған ескі заттарды, жаңағы бұйымдарды жинап алып жүреді. Амнезия дегеніміз айналасындағыларды ұмытып қалады. Мынау қалыпты жағдайдағы ми қыртысы, мынау Альцгеймер болғандағы ми қыртысы. Жалпы Альцгеймер деп отырғанымыз, бұл 1906 жылы неміс психиатры Альцгеймердің тарапынан анықталған, яғни сипатталған нейрогенеративті сырқат, ол 70 жастан асқан адамдарда көбінесе кездеседі. Бұның белгілері есте сақтау қабілеті төмендейді, сөйлеу бұзылады, зат тани алмайды, түсіну қабілеті бұзылады, яғни қозғалу мүмкіндігі жоғалады, жаңағы қарт адамдар төсек тартып жатып қалады, немесе кресло каталкаға отырғызылады. Яғни мүгедектік кресло каталкаға отырғызылады. Қарт және әлсіз адамдарға көмек көрсетудің жалпы принциптері стационарда емес үйде емделген дұрыс, пациенттердің туыстарымен байланысына мүмкіндік туғызу, пациентпен көбірек қарым-қатынас жасау, және де пациенттерді тұлға ретінде қабылдау, олардың тұлғалық ерекшеліктерін зерттеуге ұмтылу, ұқыпты қарау, ұйқының қалыптасуына, жарақаттардың алдын алуына көңіл бөлу, күнделікті бөлмені 2-3 қайтара желдетіп отыру, емдік диагностикалық емшараларды жүргізу тәртібін түсіндіріп отыру. Және де ми қан айналымды жақсарту мақсатында әртүрлі физикалық жаттығулар, соның ішінде ертегі оқып беру, шахмат ойнау, ұсақ моториканы дамыту мақсатында саусақпен жасалған барлық іс-әрекеттер, тігін тігу деген сияқты жаңағы ми қан айналымды жақсарту мақсатына түрлі физиологиялық жаттығуларды жасату керек болады.
құлаудың алдын алу мақсатында қажет заттарды қол жетімді оңай жерде сақтау, еденде сырғанамайтын кілемшелерді қолдану, дәліз және баспалдақтың жақсы жарықтануына көңіл бөлу, аяқ бұлшықеттерінің күшін арттыру мақсатына дене жаттығуларын жасау, құлап кетуге алып келетін заттарды бөлмеден алып тастау, дәрілерді қолданғанда дәрігерден олардың жанама әсерлері бас айналуға алып келе ме, келмей ме туралы ақпаратты сұрау. Қартаю бұл жалпы табиғи құбылыс болғандықтан бәріміз де қартаямыз. Бастысы әдемі қартая білу. Назарларыңызға рахмет. Қалған тапсырмамызды классрумда орындаймыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.